Исен мисыз турдан тура эфирда Татарстан хабарлары студияда Айгил Бадрединова бүгін программада. КамАЗда яңа кабиналар заводы ашылды. Матур вақиға білесізден қамбәгізіне рақыттым. Бұл хақта толырақ Ильшат Айыпов. Ишчілер судқа келді. Менің қызмет хақы примерно 350 мың алынмаған. Не үшін Татгаз Инвест қызметкерлері енді бір ел дауамында қызмет хақалы алмай. Татарстан арбитраж мәхкәмесінен Айза Шаймерда. Ашаған білмей, тураған біле. Основное количество жалоб все-таки на холодное питание. Уку елі тәмам, әмі ашату сифаты турында сөйлешулер дәвам итем. Толырақ Рани Абдрахманова. Яз килуге арша халқы йықысын юғалтам. Саздық орындары бөлік, мұнда йықта салып барын, саздық бұларын иден астында дәгі су боладыр е. Қорқытқан әхәзір енді фотолардағына қалған ташу сулары турында Алия Хайрдинова. Татарстан Россиянең иң зур машина төзелеше үзәге булып калуга бүген үзеннән җитди өлеш кертте. Шаллы КамАЗында йөк машиналары өчен елына 55 мең кабина җитештерә торган завод ачылды. Ул Германияның Daimler компаниясе белән берлектә төзелә. Аны бүген дөньяда бердән бер дип атыйлар. Бүгенге ачылыш тантанасына Рөстәм Миңнеханов белән Сергей Чемезов килде. Иң алдынгы технологияләргә корылган заводтан безнең репортаж. Заводны Йолан Қырда 2016 елда сала башлайлар. Ол хазір дүниядағы иң алдыңғы технологиялы жетіштіру өзегі. Әлгі конвейердан елына 55 мың кабина шығашақ. Әлік деталлер шеттен қойтарылған болса, хазір мұнда ішіліне. Береде кабиналарының каркасы әретіп ябыштырыла, бұл үшіні роботлар башқара, бұл сұңғы шектегі түгілілік үшін керек. 2 метр ярым бейкіліктегі кабины геометриясында небары миллиметр ярым тойпылыш рұқсат етілі. Әлгі проект 14 миллиард сумға түші. КамАЗ хәм Daimler жетіштіру өлкөсінде цифр революциясына ереше. Детальлерді бірақ бұла алмай. Нәтижеде әрбір іш орынының жетіштіру шәнлігі 5 тапқырға орта. Роботлаштырылған заводта 700 кіші қызмет қоя. Түркияға стажировкаға жіберділер. Мерседес заводына шында үйрендік. Алар үйреттілер бізіні. Енді аша ішлейміз енді. Шулар үйреткенше. Біздің завод. Daimler КамАЗ Рус генераль директоры Андреас Дойшлі қунақларын шылай тотар тілінде сәлемлей. Компания ясай тұрған кабиналарының 80% К5 маркалы яңа КамАЗларға құйылашақ. Шуша заводның игілігін барымызға да көріге да сет болсын, сізге барымызға да зор рахмет. Сегодня знаковые события в истории КамАЗа. 50-летие КамАЗа мы встречаем вот такими большими инвестиционными проектами. Конечно же, мы понимаем, что этот проект не был бы реализован, если бы не было вот совместного предприятия, ту работу, которую провел КамАЗ и компания Daimler. Ростех корпорациясы башлығы Сергей Шемезов бу КамАЗ түзілгеннен берле иң зур проект дейді. Только в прошлом году на инвестиционные проекты Узған ел модернизацияға 14 миллиард сум ақша тұтылды, әміне бұл завод яңа модельлерге юнәлтілді. Кабиналарыны тулысынша өзлерігіне осы тұрған заводлар дүниеда йоқ. Әбереде олар 5 түрді хәм 100-ге йоқын модификацияда жиылашақ. КамАЗ үшін бұл шыннан да бик мүхим. Біз олдағы 10-15 елда машиналарына шушы кабинлар білен шығарашақпыз. Яңа кабинлар заводына тұтылған финанслар 5 ел ішінде өзін оқылар деп күтілі. Шылай оқ бошқа юнәлішлердегі проекетлар үстінде де іш бара. Шаладан Ильшат Айыпов, Рамил Зәкеев, Яңа ғасыр каналы. Яңа фатир ашқышларына да ие болдылар, президенттан қытлауларда қабыл еттілер, шалада 400-ден артық ғойлы үй тойларын гірләді. Социал ипотека программасында қатаншушыларының қиялы тұрмышқа ашты, мұнан тұш Татарстан президенті Рөстәм Миңнеханов үлішіліп түләу бойынша тізілуші объектіні да қорады. Яңа тұрақлы бұлышылар торында Ильдар Сафиолин. Күйіп яуған яңғыр алар үшін шыннан да бәхет белгісі. Шалдының 63 микрорайынында 403 фатирлы ерт қолданышқа тапшырылды. Анда социал ипотека программасында қатнашушылар грантқа ие болған табиптар, Бейік Отан соғышы ветеранлары, көп балалы ғойлалар ешешек. Бүгінгі күн тұрақлы болушылар үшін икілеті естелікті. Оларына Татарстан президенті өзі тәбірекледі. Әлі мұнда атаған биналар бар, анда ойлап өтіріміз сізге тұрмыс үшін керек болған социал объектілерді болдырамыз. Биылғы елді Шалды шахарында 1336 фатир социальный ипотека бойынша беріліп жатыр.
йыртылар барлық майлықлар білен жиғазландырылған сантехника, фатырдағы жылылық мүткейлеу, янған сүндірі жөленмалары, от, газ, туны есеплеуші счетчиклар. 6 ел кеттік, бек мотор, бек площадкар, бек мотор-мотор, балалар үшін. Ике, инвалидлар үшін де, нелер машина койалымдар бар. Яңа йырт 10 қатлы дәулет тұрақ фонды Шалының 63-ші микрорайонында 2017 жылда ішілі башлаған. Мұнда барлығы 3500 фатырға есепленген 17 йырт зірге планлаштыралар. Бұйыл есе тағын 3 йырт өз ішіклерін ашырға тиеш. Татарстан президенті Яшлек микрорайонындағы йырт түзіліші біленде танышты. Бұ қатлаулы объект болып саналы. Қазіргі уақытта мұнда түзіліш һәм монтаж ішлері яңадан башланған. 2020 жылда йыртыны қолланышқа тапшыруға жиналар. Илдар Сафиуллин, Яңағасыр каналы. Бір түркі мүшелер бүгін сутқа келді. Олар Татгаз Инвест ұйышмасынан бір ел төленмеген қызмет хақын қайтаруыны сұрай. Үш шонда әлігі ұйышма білгінлікке шыққаннан соң бірінші тіп борышларына солым инспекциясына қайтара башлай. Аның сумысы 60 миллион сум. Демек, үшілерге зоқ күтерге тұры келешек. Шоңа да олар бүгін Татарстан мәхкәмәсінен борышыны бірінші тіп қызметкерлерге қайтаруыны сұрай. Суд нинди қорар шығарды? Айзат Шаймарданов. Мы же и налоги эти платим, и также с нас опять же задирают. Ну, с одной стороны, правильно. Арбитраж судына 20-дан артық кеше үз хукукларын якларга килде. Олар Татгаз Инвест ұйышмасынан бір ел хизмет хакы алмаган. Минем хизмет хакы примерно 350 миң алмаган. Кыйынлыклар туды. Мына кай үйленерге деп жүрөм мен. Акча керек. Акча юк. Татгаз Инвест ұйышмасы узган ел бүлгүнлүккө чыга. Ул республикада газлаштыруу менен шөгүлөнгөн соңго тапкыр 350 кызматкерине кыскарталар. Бир тийин да төлөмөйшөдү конкурс идарачысы. Ну, кыйынчылыклар көп энди, балдарга садиктер атып берге керек. Ай сайын төлөөлөр келе. Ну, биздин төлөйбүз, төлөйбүз деле, бир ел уже мына зарплата көчөрүлмөй. Натыйжада бүгүн ұйышманын ишчилерге 61 миллион сум, а салым инспекциясына 60 миллион сум тиреси бурушу бар, лекин ишчилерге караганда расмий счетка жыйылган акчаларын биринчи чиратта салым ұйышмасы өзүнө төлөөнү сурай. Лекин бул чиратта ишчилерге эле узак күтөргө туура келечек. Шуңа да бүгүн Татарстан арбитраж судунда хизметкерлер хукугун яклоону сурадылар. Закон, к сожалению, ну, не совсем на нашей стороне. Закон биздин жакта түгөл, лекин шундай юридик тәжрибе бар. Суд пленумы, махкама канунларының формаль оңлатмасынан кетіп, ішчілер яған олы мүмкінлігін бері ала, шынки оды қызметкерлер қызмет қақы олып, ғойлелерін тәбмін итерге тиеш. Салым инспекциясы мұның білен келешмей, олар біздің білен оралашудан да баш тартты. Вы не можете давать комментарий? Комментарий нет, судебный процесс открытый, вот пояснение буду давать, пожалуйста. Ики яқта өз дәлелерін кетірді, лекін суд зоққа бармай. Мәхкемеде ортақ тілге келмәділер, Татарстан арбитраж суды әлігі мәселені қарауыны 13 июнға кешіктірді. Шул уақыт ішінде хүкімдарлар әлігі мәселені үйренерге тиеш. Айзар Шаймарданов, Илшат Мұхаммәтов, Яңағасыр каналы. Арбитраж судында бәхәсле бина үшін қорарға жиналар сөз Раифа Богородицкий ерлер монастырының Қазан утары турында бара. Бұл хақта толырақ Реальное время интернет газетасында оқып біле аласыз. Ашсу ұсталарының білімі жетмей, ашханалардағы жиһазлар санитар талаптарға тура келмей, меню азық тілік бәясінен шығып қана тізілі. Бұл мектеплерде балаларны тоқландыру тармағындағы тіп проблемалар. Бұл турада бүгін Татарстан Дәулет Советінде сөйлештілер комитет отырышында. Оқушыларға әзірленіп тұрған ризық сыйфаты яңа оқу жылында өзгерешек мәм. Рәния Абдрахманова біліп қайтты. Просто посмотрите, таракан в хлебе. Ипилерінде таракан, компотларында таракан. Бу кадрларны түбән кам оқушылары социаль шелтерге салған еді. Бу кадрда суынған хәмтемсіз ризықны шүпшілегіне аталар. Мектеплерде оқушыларға беріле тұрған ризықларының солқын болуы. Роспотребнадзор қабыл ете тұрған ингеш дәғуаларының бірсі. Основное количество жалоб все-таки. Шикаятлердің көп үлеші ризықның суық болуы. Демек, балаларны қойнар ашпен тәмін ету үші жайланмаған. Ризықның сыйфатына да иғтибар етелер. Ярым фабрикатларыны құпламайлар. Мектеплердегі ризықның сыйфаты пішікшілерден де тұрады білгішлер. Республикадағы мектеп әшханелерін текшіргеннен соң оқу ұйырты жетекшілігінің білімі оғыз болуына иғтибар еткенлер. Кім нешек іші біле, ризықның сыйфатын шулай текшірі. Мектептегі медицина қызметкері де пішікшілер де жетекшілік та санпин нормаларын білмей. Хәтті тәулік пробаларын көп мысақларға икенін де әйті алмайлар. Мәктәпкә килгән яңа персонал барлык кагыйдәләрне дә белмәскә мөмкин. Шуңа быел августта махсус укулар оештырырга җыенабыз. Мәктәп директорлары анда мәҗбүри катнашырга тиеш. Ризыкларның технологик картасыз гына әзерлиләр. Үз тәҗрибәләренә таяналар ди депутатлар. Мәктәпләрнең берсендә ризыкка атланмай урнына сыйыкмай салганнар. Меню иске булып чыга. Казанда бу мәсьәлә көн кадагында. Башкаланың башкарма комитеты мәктәпләрдәге ашату системасы белән шәхсән чыгып танышты. 10 лет это достаточно большой период.
Мектепте ашау системасын 10 ел элек түзіган едек ол вақытта хамиетлі болған нәрселер қазір өзгәртілі, бұл тармақта түзетмелер кіртіріге керек, яңа оқу елна қадар барлық кемшіліклерінде бітіру бұрышы тұра. Здесь это и корректировка расписания звонков. Әлігі тармақтағы проблемаларыны халиту үшін тәнәфіс вақытын өзгәртуде ата-аналарға оңату үшлері алып баруда кірі. Оқытушылар да оқушыларының ашауына бейтарап болырға тиіш түгіл. Ризықның сифатына йығынты ясаушы тағын бір нәрсе ол ашханәлерінің тұрышы. Шул рәвішлі республика мектеплерінің 500-інде дерлік азық-тілік блогына капитал ремонт тәләп етілі. Ә Қазанда исе яңа оқу елі башланыр алдынан 45 миллион сумлық ашхана жайланмалары сатып алырға жиналар. Мұннан тыш 11 миллион сумлық яңа сауыт саба сатып алу қаралған. Рания Абдрахманова, Ринат Сафин, Яңа ғасыр каналы. Қазанда узған WorldSkills Россия көлем чемпионатында Татарстан жиылма командасы иң юғары көрсеткішлерге ерішті. Татарстанылар Россияның 83 түбәгінен келген командалар орасында бірінші орынны яулай. Хәзір яшлар август айында Қазанда өтешек дүния чемпионатын әзірләне. Жиңушілерінің бірсі Қазан қызы Камила Бахаваддинованың хис кешірішлерін біздің журналистарда ортақлашып қайтты. Камил, а как ты думаешь, упаковку голубую или синюю взять сюда? Голубую. Голубую? Шешек бәйләмен әзірләгәндә қызым белән кеңәшләшергә туры килер дип уйламаган Гүлнара ханым, чөнки үзе дә үте зауыклы, инде 3 дистә ел матурлык тудырып, казанлыларны сөендерә. Кызы исә үзен дә уздырды менә. Соңгы сүз аныкы. До сих пор я не могу это осознать, что... Мин аның чемпион булганына ышана да алмыйм. Әлбәттә, зур горурлык хисләре кичерәм. Укытучы без Киуда эшли, шуңа күрә Киуның эмблемасы зәңгәртесе, эмблемасында да зәңгәртесе дә бар, шуңа күрә зәңгәртес безгә уңайлы булды. Әйе, туры килде. Бала чагында булын чәчәкләреннән бәйләм ясап шак катырган кызны 10 яшендә үк кул астына кертә башлыйлар. Әнисе чәчәк киоскына үз янына алып килә. Ә берничә елдан соң эш урынында бер үзен калдырып шифаханәгә китеп бара. Бик авыр булса да сынатмый Камила. Это было очень сложно. Ут капканда йөгереп йөрдем, өлгерә алмыйча бернигә дә. Заказлар күп, мин бер үзем 14 көн яши дип әйтәле. 10 көн буе остары беттем. Ил күләм чемпионатта флористика компетенциясендә 50 яшьтән үткәнрәкләр арасында татарстанлылар булмый. Сәләтле һәм тәҗрибәле флорист кулын сындырган. Ә Камилла моңа кадәрге чемпионатларда да беренчеләрдән булган кытайлы һәм кореялыларны да уздыра. Кунаклар үзләре дә аптырап калган. Әйе, без көттек инде, бик каты нервничать иттек. Утырдык, сөйләштек. Кабызабыз телевизорны. Флорист белгечлеге бирүче уку йорты булмагач, Камилла кондитерлыкка укый. Анда да матурлык тудырасы бит. Киләчәген исә бары тик чәчәкләр белән генә күзаллый. Гүлсәй Исмагыйлова, Андрей Синтальцев, Яңа ғасыр каналы. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Алдан тавыш бирделәр. Күбрәк тавыш җыйган, шаныч тавышын җыйган. Шулар фамилияларын списокка кертеп, партийный конференция аркылы, партия аркылы без сайлауга чыгып китәбез. Республика халкы праймеризда ничек катнашты? Алдан тавыш бирү барышын Гүлнас Сәйфетдинова да күзәтте. Бергәләп намаз һәм авыз ачу Казан арена 15 минутлык ифтар җиде. Президент танылып гади кешеләргә кадәр бергәләшеп бер үк ризыктан авыз ачтык. Намаз укучылар арасында Нияз Рахман да бар иде. Үткен елда Татарстанның 460 участогында бірдәм Россия алдан тауыш беру ұзды. Анда республика сойлаушыларының 13% қатнашқан кандидатларыны сойларға 400 мінгі яқын кіші келі. Бұйылғы есімлікті ешілер көп 65 кішіге 40-та тулмаған ең еші 23-ті, бюллетеннердегі 38 кіші қатын қыз. 222 кандидатлыққа кандидатның 56-сығына қазіргі состав депутаты бұл тауыш беру ашық тісті хәм хықуқ бұзуларсыз өткен. Праймерис ұздырып, партия дәулет советіна сентябрді ұзашақ сайлауға кандидат Тауыш беру ничек ойыштырыла, түп нәтижесін қойшан кетергә. Гүлнәс Сәйфетдинова. Түп сайлаудағы көбек иртәнгі 8-дән кешкі 8-ге Татарстан бойынша 460 участок ішләді. 800 мін бюллетен әзірләнген еді. Хәр сайлаушы икішәріні ала. Оларда бір мандатлы, хәм бірдем округлар бойынша кандидатлар есімлігі. Тауыш беру рейтингілі бір юлы бір неше кандидатқа тауыш беріп бұла. Олар 222 кіші. Праймеризда сайлаушылар білән 403 рашу өткеріп, 200 мейдандағы дебатларда қотнашушылар. Хәр дүртіншісі партиеде тұрмай. Бүтінісін ішіттік кіне түгіл, язып алдық. Һәм бу безнең бурыч. Үзебез шундый очрашуга килгән икән, халыкны тыңларга, аларның моң зарларын, теләкләрен, тәкъдимнәрен, димәк без җаваплы партия буларак, аларны үзебезнең программага,
күбісін кіртерге тұршабыз. Бүкінні тілеген әркім тоуш бері алды Бірдем Россия партийная мобилизация проектын дашке жекті. Сойлауға өзлеріңіне түгіл, туғаннары, йоқынларында шоқырдылар. Шулайтып, участықларға 13% сойлаушы келі. Ең активлар әтіне соба тілеші районнары қолқы. Оларда әр 5-ші кіші тоуш берген. Предварительное голосование на всех участков и в целом в республике прошло. Сайлау ұйышқан тісте ұзды алдан тауыш беру барышында участықларға да, ұйыштыру комитетіна да, ситуация өзәкілеріне да, хықуқ бұзулар дұрында хабарлар келмеді. Хазір бюллетеннеріні барлап, мәлуметіні электрон системаға кіртелер 28-ші майданда сынға қолмайша, кандидатлар рейтинга көрсетілген бір кітме әзір болашақ. Оның негізінде дөулет советіна сайлауға барашақ есімлік формулаша. Оны июнде партия конференциясынан соң иғлан етешекләр. Гүлнәс Айфединова, Ренат Сафин, Вадим Илларионов, Йоңағасыр каналы. Праймеризда республика жетекшілігі де депутатлар да спортшылар да тауыш берді. Сайлау участығына келе алмағандар интернеттан файдалана. Олдан тауыш беру мүмкінлігінен кім нешік файдаланды? Алдан тауыш берге Татарстан президенті да келді. Рустам Минханов халық активлығы білен қызықсына. Бөлетендағы кандидатлар есімлігін жинтікле барды. Шуннан сынғына тауыш беру бөлмесіне ұза. Мен Тимир Шаймиев келгенде участокта шират еді. Дәулет кеңесшісі халық білен бірге тіркелі ұзып тауыш берді. Хәр кімге оңышлар тіледі, хәм праймериздан нәтиже күтіп қалуын айтты. Ол біздің фикірлерімізді есеп қала. Біздің фикірлерімізді есепке алмаған кандидатларының фикірлері, олар депутатлыққа барып жетпеске мүмкін. Өздерінің ұмтылышларын тұрмышқа шығарылмасқа мүмкін. Біз бір жәмғиетте яшаймыз. Дәулет Советы рәйісі Фәрит Мұхаммәд үшін біріншілерден болып тауыш берушілер ретінде мұнан тыш ол әлі башқа участокларда іш барыш білән дә таныша. Кішілер кім көбірек тауыш жиған, шаныш тауышын жиған. Шулар фамилияларын списокқа кіртіп, партийная конференция арқылы, партия арқылы біз сайлауға шығып кетеміз. Жетекшілер білән бірге қазанылар да тауыш бере. Кім өзінің нендей өлкеде көрсеткенлерін, қайсысын менің келешекте сайларға бізге болар шешіқларын біліп, шуңа күрі алдан сайларға келдік. Для себя можно выбрать приоритетных людей, потому что уже видно, как они работают. Вообще, ну, ты еще один билет, сахат не чайда, уже без нам участок главно. Алдан билет куя, без участок главно билет, без нам уже без нам салит, рган, шума куря, без билет. Кутеринка кейфте, ял күнінде жиңілше кейінген Қазан мэрі Ильсур Метшинда тауыш беріге келді. Подумал, что я старуха. 90 яшық Мария Меклерда праймериздан шетте қалмады. Ол өзінің оқушысы Владимир Вавиловқа трек болырға келген. Я горжусь, что у меня такой ученик. Праймеризда қатнашасы келгендерге, әмі участокқа бара алмағандарға ярдәмге интернет. Владимир Шагин, мәселен, Қазақстанның Ақтау шәһәрінде сайлай. Сегодня я в Казахстане. Қазақстанда ралли-рейд бойынша дүния кубогы башлана, онда біздің командада қатнаша. Шуңа сойлау участогына келе алмадым, электрон тауыш бердім. Екінші бір команда вәкілдері Ширемдегі хоккей ойнаушылар ғадәти сайлауға туғыры қалды. Участокқа ойын формаларынан тулы составта келділер. Руслан Сундинов, Гүлнәс Сәйфетдинова, Вадим Илларионов, Ринат Сафин, Яңағасыр каналы. Алдан тауыш беруде Татарстан районнары да қатнашты. Ең активлары әтіне соба тілеші қолқы. Сайлаушылардың 19% бұ районнарға тұры келе, бұл хәр 5-ші сайлаушы шында яши деген сөз. Тауыш беру жырлап барды. Шалыда 29 участок ішледі. Халық айрушы активлы көрсетті. Ғойлелері, бұалары білен келіп сайладылар. Праймериста қатнашырға тіледім, шынки мен өзімнің борышымны бұл Татарстанда ешәуші кіші боларақ бік мұхим деп сонайым. Ола бұғада да шондайу қәл. Бүлесіндегі кандидатларға ешілер де, пенсия ешіндегілер де үст тамғасын қойды. Үмітләрі зұрдан. Әр вақыт өзімнің таушымны берем мен, потому что бұл біздің обязаныз. Мұнысы әлмәт. Иртеден 19 сайлау участогы көріліп тұрды. Еш бұңға сайлауының нәрсе екенін әтиен ілері кішкінеден оңлата. Біздің келешекіні өзі біз қәл етебі. Шының үшін келдім мұнда. Достойны кандидатларыны көресі біз келе. Өзі біздің келешекіні өзі бізгіне қәл етелебіз. Лениногорский халқы 9 участокта тауыш берді. Үлкенлерге қорағанда ешілер көбірек келді. Шынки міне шушай біз қатнашқаннан біздің дәулетінің Ауға баруы бүтімі шушы келешеге бізден тұр. Бүгілмеде шират тұрып сайладылар. Бұл қадырларда ол ойыру үші яқшы көріне. Ауыл халқы тұрмышын жеңіл әйтуші, алар тұрмышы біле қызық сұрымшы кандидатларыны сойлап, шыларыны сойлап, шыларға ұшанып, сойлауларға келдік.
Апас халқы бүгілмәні де уздырды. Мұнда да широтның да широты. Буада праймезға ғойлелері білен келділер. 9 участық үштәді. Тауыш бергеш егіншілер 40 шешуге кетті. Келдем сайлауға, өзіміздің шәхәріміз келетекте де матурайсын шылай. Шәхәріміз кімден кін матурая бара. Халыққа яңа еш орынлары арта. Түбән Камадада халық бұй алда сойлауға оғылды. Оларына шорлар білен бейремше қошыладылар. Это наш выбор. Это потом будет. От этого выбора зависит уж наше будущее. Бұл күнді Татарстан район ауылларында битараф қолмады. Фәрүзе Мәжитова, Илшат Аюпов, Фәрүзе Хамидуллина, Ирик Хабибуллин, Рамин Зәкиев, Яңағасыр каналы. Праймерис уздыру тәжірибесіне саясат білгішлері де оңай бәя берді. Бұл болашақ кандидатларына олдан біліп тұру, хәм оларға тілекләріні жеткіру мүмкінлігі де олар. Стоит оценивать выборы. Сайлауларына праймеризіне тауыш беруіне рефлексия кебі қабыл етерге керек. Бұғым мен жәмғият үшін де ойрым хәр кіші үшін де пайдалы. Бұл хорошо на дебатах. Дебатарда шынысы яқшайды. Онда түрлі үлкі кішілері қатнашты. Нефт сәнағаты да, район башлықлары да, ішмәкерлер де бек көп еді. Праймериз это очень, на мой взгляд, интересная перспективная технология. Праймериз ол менімше бек қызықлы хан үмітлі. Сол бір яқтан ол яңа кішілерге саясатқа жол аша. Екінші яқтан сайлаушыларға керекті болған проектларына илек аша уздырып, тұрмышқа шыру мүмкінлігін бере. Праймериз нәтижесі бойынша бүгін Бірдәм Россия партиясының Юғары Совет бюросы отырышында да фикір алыштылар. Анна Ферханның Юғары Совет рәйісі Борис Грызлов өткәрі. Видеоконференция режимінде озған жиылышта Татарстан президенті Рустам Миңнеханов қатнашты. Бірде шулай ұқ партия проектларын тұрмышқа шыру социал-иқтисады өсеш юнәлішіндегі ішшенлік қоралды. Біз башқа яңалықларға көшебіз. Оршада Қозансу елғасының сул қолтығын шистарталар. Зур суға яңа юл еріп, язын су ташудан шулай қытылалар. Шоңада Орша халқы бұйылғы язына тыныш қаршылай. Елғаның юнәлішін өзгерту нәтижесінде 400-ге яқын кіші су басуның нәрсе екенін ұныта. Не үшін бұл проблемін әлігі қадар хал етмегендер? Бұл сұрауға жауапын Алия Хайреддинова өзледі. Мне был 15 лет, отчислен в ахте, пресс-ми, и лерга хедер сулар, хиттинди, бизнес, сулар, вас питедри. Оршата Рихан Барлин Дисен, Ремзия Хамидуллина, Гамережа Гатит, 15 лет, Дагуташу Ахтанда, Иртунда Соклапхала, Субас Ханжирлер, Неде, Тишири Пильгре. Сукрели, Неде, Беренглер, Нискешарасен, Анар и лерга сукредри. Хозан Суюласен, Суя, Култура Буйлап, Урнашкан, Ирт Хужалар, Нан, Йосайн, Йохасухашайде, Созлакта Урнашкан, Иртлар, Нан, Иденослар, Бохшалар, Гульсуас, Ндахала. Ең жуыш орында отыралар. Мен мұнда саздық орындары бойлык. Мұнда ерді салдылар. Ең саздық бұларын иден астында дәгі су боладыр. Федерал программыға кірер үшін проект хам оның экспертизасы болмау сәбәпле оршалылар бұйылның башына қадар шулай интігіп яши. Нихаят бұйылғы ташуны ауыл кішілері тыныш қоршылый. 400-ге яқыны қазір бүтіндей су басу зонысына кірмей. Шистарташ енді елғаны тезірек кете. Язғы таш сулары енді. И біз кеткен уақытта енді бізлар бейәліп қалмайды. Оршада Қозансу елғасын әлі турайталарда қойшандыр болған, тек енді көптен шөпшарға батқан сулыя қолтыққа юл берілі. Бұл үшлерге 14 миллион сум оқша сарыф етілген. Шағыштыру үшін су басқан ұшырақта жерліклерге 650 миллион сумлық зиян келер еді. Нәқмірі бұл Қозансу елғасының сулыя қошымтасы. Оны кеңейттілер, шестарттылар. Енді міне мында шөпні де жиып қойғандар тезден оны алып кетешекілер. Нәқмірі бұл үшлер яқын тиреде шәуші оршалыларыны су басудан соқлап қалырға тиеждилер. Суға юлны көрсеттік те ұныттық түгел. Хәзір елға түбін күзетіп, хәрдайым шистартып тұрашақлар. Хәзір енді орша халқы су сифатынан зарлана, ул қаты, юшқыны көп отырадилер. Алия Хайреддинова, Игорь Романов, Яңағасыр каналы. Татарстанда иң зур ифтар 15 мың кіші Қазан Арена стадионында біргәләп намазға басты һәм ауыз ашты. Икі йылық тәнәфістен соң 7-ші республика ифтары футбол майданына қойтты. Бұл кеш халықны нешік бірләштірді? Нияз Рахман. Мәңдеген кіші Қазан Аренаға жиылған уақытта стадионнан мінәжетлер, яңғырай берігі келешілер, ғойлелері, балалары білән 7-ші республика ифтарын аяқ басты. Ораза тұтушылар мұнды зұр шыраны қалдырыға тиеш түгіл де олар. Әліне дерді мүсілманлар, хәм шынды энергия зұр. Бұл енді дин яғынан да бек зұр өсеш. Дәрі керек менім үшін. Бірләштіре де, Аллаға шүкір, Аллаға шүкір. Шоны қалы қалық жиылған ұзнашыт. Әлі біздің шанышымыз бар. Қырған оқушылар бар, Аллаға шүкір. Зор ифтар алдынан 15 мың кіші намазға басты. Ерлер білен қатын қызларына мақсус волонтерлар ойырып тұра. Намаз оқушылары орасында Рүсәм Иниханов ұлы Искендер білен бір софта. Иран, Түркия қам Қазақстанның Қазандағы елшілері қам баш консулдар, Қазан мәрі қам башқа дәрежелі қунақылар. Олар нендегіне милеттен болмасын, ислам дейді бұ кеште барсында бір намазға бастырды.
Ифтарына икенші үлеші біргәліп, ауыз ашу қазан аренаны әйлендіріп, үстеллер құрылған табын мұлдан. Погода салқы, но анардан қорамастан. Бүтінімізге ризық жетті, Аллаға шүкір. Кіші саны яғынан Татарстанда бұл рекорд қойылды. Бұл жетті көрсәткіш дейін әқілләрі. Бүтінісі риза болып кетті деп ойлайбыз. Аллаға шүкір, ойлап қорасақ, 15 мүн кіші бір Аллаға ғибадат етіп, біргелішіп ифтар аштық. Түрлі-түрлі кішілер президенттан алып, ғади кішілерге қадар біргелішіп бір ұк ризықтан ауыз аштық. Наша молитва. Обращение к Всевышнему, чтобы был мир согласия в нашей стране. Наша страна крепла, укреплялась, ну и республика процветала. Биылғы ифтар тамам, ләкен әлі оразаның 7 күні бар. Ораза тұтушыларының республика мәшітлерінде 4-ші июнда ғайет намазында күтелдер. Нияз Рахман, Ишат Махамматов, Яңалғасыр каналы. Әлігі сағат көшінді яңалықлар еді. Қысқа уақытлы рекламадан соң сөзіне хабар тұрыштыруына мәлімет күтті. Әмін сізімен сау болашам, есен емін ешегіз. Российский исламский институт объявляет прием по следующим направлениям: журналистика, лингвистика, экономика, теология. Откукукала! Ухожу в телеотпуск на 3 года! За 0 рублей тебе доступны главные телеканалы страны, которые зрители по всей России смотрят в первую очередь. Рекомендация опытных телезрителей. Смотри, не переплачивай! ЖК «Акварели» – 17 минут от Казани. Современные квартиры, чистовая отделка от 1 миллиона 200 тысяч. «Акварели», здравствуйте. 248-72-00. Живи ярко, живи в акварелях. Спешите видеть! В Казанском цирке с 7 июня и только до 7 июля гастроли цирковой программы «Звезды Москвы». Огромный склад автомобилей «Лада» в «Канавто» любой комплектации. До конца мая «Лада Веста» с выгодой до 160 990 рублей. ТО в подарок. «Канавто». Сибирский тракт 48-239-77-27. Біз түрлі, түрлі ішлер башқарабыз, түрлі жерлерді яшейбіз. Ой хиялларыбыз түрлі. Әмі біздің барығызында Шәхри Қазан бірләштірі. Шәхри Қазан сенің ішін, сенің тұрында. Мен язылдым, сен де языл. Газетаға язылышыларының білдіру қам құтлаулары бұшылай басыла. Иқтибар, иқтибар! Шаян ТВ-ны Рәсәйді спутник шілдәріндә Триколор, Телекарта, АБС-2А, Акабель шілдәріндә Таттелеком, Дом.ру, МТС, Казгорсеть, Қазанда цифрлы мультиплекс аша қора була. Иде, юлда, онлайн режимда Шаян ТВ қора. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, эфир үз эшен хаваларышы белән дәвам итә. Сыйфатлы һәм арзан шкаф купе телесезме? Даниил Мастер моны чыныга ашырыр. Даниил Сызық, Мастер.рф, телефон 2-167-166. Яныкс Погода сервисы мәгълүмәте буенча көньяк-көнчыгышта. Бөгелмә бауда знагыда урны белән кояшлы, 24 градус җылы. Төньяк-көнчыгышта Түбән Кама, Актанышыла бугада шулай кояшлы, температура 23 градус. Тыньяқта Менделе, Әгірші Менделеевскеда құйош өзінің нұрлары мүлін сендірешек. 23 градусқа қыдар жылы көтілі. Тыньяқын батышта орша, құқмары балташта орны біләңіна болытлы. 24 градус. Болғар бош өтірілі ояз хам еон жымсіз. Температура 26 градус. Өзекті шесті нұрлата құсубайда сынаптиклар құйошты күн вағда еді. 24 градусқа қыдар жылы болашақ. Доктор Физераль Шилтерінің медицин өзегі операциясыз хам ауыртусыз, ұмыртқа бұғынасы хам бұғынар білен болған проблеманы халитуда ердемейді. 10 ел дауымында Россияның 10 шахарында клиника топиклары ердемінде 10 мүнге яқын үшірақ операциясыз дауылана. Остеохондроз, бусер, протрузия, умыртқа бағанасы аурулары бик көп қиынлықлар кетіруге мүмкін. Мұнан шығу жолы бар. Доктор Ост клиниксының заманша технологиялары һәм білгішләре бұл проблемаларны ауыртусыз һәм операциясыз хәл итәргә ярдәм итәчәк. Доктор Остқа язылыгыз. Вы постоянно смотрите в монитор. В глазах песок и жжение. Инновационный комплекс «Оптимак» защитит сетчатку глаза от вредного излучения. «Оптимак. Смотри на мир легко». Хава тұрышының ғанашысы биятты компаниялар түркімінің көзіні соқылау хам яқшырту үшін бұлдырылған Оптимак инновацион комплексы. Оптимак – дүнияға жеңіл қора.
Башкалабыз Казандада кыяшлы, яумтышымнар булмай. 24 градустан 26 градуска кадар жылы. Күн батыштан урташа тизелекте жел. Атмосфера басымы Түркмеш бағанасының 7,6 мм тәшкил итә. Һаваның шагыш тормаша дымалыгы 48%. Жернең магнит кырытыныч. Әлеге сәгатькә менә шулар. Сезнең белән студиядә мин, Альбина Шыгапова идем. Алдагы көнегез уңышлы үтсен. Сау булыгыз.